Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қараған телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Облыс әкімі жұмыс сапарымен Бұқар Жырау және Осакаровка аудандарында болып қайтты. Ерлан Қошанов аймақтардағы ауыл шаруашылық өнімдерін дайындайтын бірнеше еңбек ұжымының жұмысымен танысты. Қасиетті Рамазан айының алғашқы күнінде Үштөбе ауылында жаңа мешіттің алғашқы кірпіші салынды. Дегенмен құрылысты аяқтауға қажетті қаражат әлі толық жиналмаған. Денсаулық сақтау қызметкерлерінің кәсіби мерекесі қарсаңында медицина мамандары арасындағы облыстық спартакиада жалауын көтерді. Дәстүрлі спорт мерекесі биыл 15-ші мәрте ұйымдастырылды. Қарағанды облысындағы жолдардың 25% өте төменгі деңгейде. Аймағымызда жылда тас жолдарға асфальт күзде салынып, көктемде қармен бірге қайтадан еріп кетеді. Облыс әкімдігінде автомобиль жолдары мен жол белгілерін мәселелері қозғалды. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов сала басшыларына жолды сапалы жөндеуге қатаң тапсырмалар берді. Өңірдегі тас жолдардың 25% мүлдем сапасыз. Биылғы жылы жөндеу жұмыстарына 270 миллион теңге бөлінген. Ал бұл қаржы тек автокөлік жолдардың ой-шұңқырын ғана жамауға жетеді. Шағын жөндеу жұмыстарын жүргізуде біраз мәселелер бар дейді билік өкілдері. Егер біз басты назарды күре жолдардағы күрделі және орта жөнде жұмыстарын аударсақ, онда бәрі қалыпты орында алып жатыр. Компанияларда қадағалауда жоғары деңгейде. Ал ой-шұңқырларды жамап шағын жөнде жұмыстарын жүргізетін компанияларда әлсіз. Төселетін асфальтында сапасын ашар. Сапасыз жолдардың көпшілігі ауылдық жерлерде, жергілікті елді мекендерге баратын автокөлік жолдарын жол деп айтудың өзі қисынсыз. Жылда күзде салынатын жолдардың көктемде талқан шығатыны көпшілікті әбден шаршатқан. Кәсіпорындардың ауыр техникасы елді мекендердің жолдарын шақ келтірмейді. Облыс әкімі Ерлан Қошанов тас жолдардың асфальтын бүлдірген компаниялар енді сол жасағандарын өздері мойнымен көтерсін деп ескертті. Это вот корпорация «Казахмыс». Ол компаниялар «Казахмыс», «Қарымыс», «Алайғыр» компаниялар Қарқаралы ауданындағы жолдарды бұшышын шығарған. Қарағайлының жолымен 40 тонналық 55 жүк көлігі жүреді. Олар жүрген соң жолдың несі қалады? Мен тиісті барлық мамандарды жіберіп отырмын. Өздері тұрған елді мекендердегі жолды жөндеуді бастамай, облыста ешқандай жүк көліктерін жібермеңіздер. Сондай-ақ аппарат жиында жол белгілерінің де ретсіздігі сынға алынды. Осы аптаның өзінде адам өліміне дейін жеткен бірнеше көлік апаты болған. Оның бір себебі жол белгісін өсіп тұрған ағаш жауып қалған. Аймақ басшысы барлық аудан қала әкімдері мен жергілікті полиция қызметіне жолдағы нұсқаулық көрсеткіштердің дұрыстығын тексеру тапсырды. Қала әкімі және өзге де аудан қала әкімдері жол белгілерін жауып тұрған ағаштарыма қадағалаңыздар. Маған тұрғындар жол белгілері дұрыс қойылмаған деп шағымдануда. Жауапты органдар айналысыңыздар. Жол белгілерін дұрыс болмауы адам тағдырына әсер етіп жатыр. Еске сала кетсек, өткен аптада Штурманский көшесінде 9 жастағы бала жолдан өтемін деп жол апатына ұшырады. Оқиға орнында жүргіншілер жолы болған. Алайда оның бір жағындағы жүргіншілер белгісі талдың бұтағымен жабылып қалған. Бұл учаскедегі жолда орташа жөндеу жұмыстары жүргізілген соң тиісті жұмыстар атқарылуы тиіс болған. Қазір ағаш бұтақтары кесіліп, қажетті жұмыстар атқарылып жатыр. Орташа жөндеу жұмыстарынан кейін жол белгілеріне кірісеміз. Сонымен қатар тағы да бірнеше күн бұрын ғана Штурманский көшесіндегі жүргіншілер жолында қыз бала көлік апатынан қаза болды. Үшінші сынып оқушысын әйел адам қағып кеткен. Қыз бала үйіне мектептегі салтанатты шарадан қайтып бара жатқан. Тексеріс барысында ол баланың басынан қатты жарақат алғандығы анықталды. Жаңабек Нарыф, Олжас Қабасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі Ерлан Қошанов Бұқар Жырау ауданына жұмыс сапары барысында өңірдегі агроөндірістік кешендердің жұмысымен танысты. Аудан жыл басынан жақсы нәтижелер көрсетуде. Аймақтағы ауыл шаруашылық өнімдерінің жалпы көлемі 6,5 миллиард теңгені құраған. Киров атындағы ауыл шаруашылық кооперативі егін алқабының негізгі бөлігіне бидай егеді. Мұнда биыл 18 мың гектардан астам жерге астық дақылдары отырғызылған. Бұдан бөлек шаруа қожалығы арпа, сұлы, картоп, көкөністермен көп жылдық шөп өсіреді. Кооператив алқаптарында 81-лік арнайы техникамен 450-ге жуық адам еңбек етеді. 2003 жылдан бері Бұқар Жырау ауданында Қарағанды өсімдік шаруашылығы мен селекция ғылыми зерттеу институты жұмыс жасайды. Биылғы жылы ғылыми орталық 36 мың гектар жерге дәнді дақыл отырғызған. Институт алдағы уақытта егіншілікпен қатар ауыл шаруашылық саласының басқа да бағыттарын қамтуды жоспарлап отыр. Біз аналық бас санын өсіруді көздеп отырмыз. Облыстың қажеттілігін толық қамтамасыз ету үшін кем дегенде құс өндірісі бойынша қаз үйрек асырамақпыз. Биыл біз көкөніс өсіруге қажетті инфрақұрылымды жеткізуді жоспарлап отырмыз. Себебі суару
жүйесі жаңаруды қажет етеді. Аймақ башысы жұмысымен танысқан тағы бір шаруа қожалығы «Экостандарт» өндіріс кооперативі. Аталмыш кешен жыл басында ақпан айында ғана жұмысын бастаған болатын. Әзірге ауыз толтырып айтарлықтай жетістіктері жоқ. Дегенмен алға қойған мақсаттары айқын. Кооператив кәсіпкерлікті қолдау бағдарламасы бойынша инкубатор мен сүт қабылдау жабдықтарын сатып алған. Ал бұл Нұр СХ өндіріс кешені. Аталмыш шаруашылық ұжымы да дәнді дақылдар мен мал өсірумен айналысады. Животноводство есть у нас 100 голов маточного, в общем 250 голов. Жыл басынан бері ауданда ауыл шаруашылығы өнімдерінің валдық көлемі 6,5 миллиард теңгені құраған. Ірі қара мал басы мен жылқы шошқа саны айтарлықтай көбейген. Алмас Мұсабеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ауыл шаруашылық саласындағы даму қарқыны Осакаровка ауданында да байқалады. Өңірде ірі қара мал басы артып, жылқы мен құс саны көбейген. Облыс әкімінің жұмыс сапары барысында жергілікті басшылар Ерлан Қошановқа аймақтағы ірі ауыл шаруашылық қожалықтарын таныстырды. Жыл басынан бері Осакаровка ауданында ауыл шаруашылық өнімінің жалпы көлемі 2,5 миллиард теңгені құраған. Бұл өткен жылды көрсеткішпен салыстырғанда әлдеқайда жоғары нәтиже. В этом году мы планируем. Биылғы жылы біз 291 мың гектар жерге бидай дақылдарын отырғызуды жоспарлап отырмыз. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 12800 гектарға артық. 2016 жылы ауа райы қолайлы болды. Біз егістік алқабын 36 мың гектарға ұлғайттық. Жанай ауыл шаруашылығы ұжымы 5 жыл бойы бидай дақылдарын егумен айналысып келеді. Биыл бұл мақсатта 10 мың гектар жер бөлінген. Осылайша жыл сайын егістік алқаптарын кеңейту жоспарланып отыр. Облыс әкімі жұмысымен танысқан тағы бір мекеме Найдаровская шаруа қожалығы. Аталмыш ұжым бидай, майлы дақылдар және картоп өсірумен айналысады. Қожалыққа тиесілі алқаптарда 40-қа жоқ арнайы техника жұмыс жасайды. Алмас Мұсабеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Үштөбе ауылында жаңа мешіттің құрылысы басталды. Ескі ғимараттың тарлық етуіне байланысты жергілікті тұрғындар жамағаттың көмегімен бірге жаңа құлшылық орнын іргетасын қалады. Аталмыш шараны арнайы ырымдап қасиетті Рамазан айын алғашқы күнінде ұйымдастырылды. Дегенмен құрылысы нақты қашан аяқталатыны белгісіз, себебі керекті қаражат әлі толық жиналмаған. Бұл Үштөбе ауылының ескі мешіті. Тұрғындардың бастамасымен елді мекендегі тұрғын үйлердің бірі құлшылық орнына айналған болатын. Жергілікті имам бұл ғимаратты арнайы сабақ үйрететін сыныптың да жоқ екендігін айтады. Бүгінгі таңда жат ағымдар жан-жақтан қаптап келгенде жастарымыздың мешіттен дұрыс білім алуларына жағдай жасалуы керек дейді Жандос Нығман. Жаңа мешіт қажеттілігі жөнінде осыдан 2 жыл бұрын айтыла бастаған болатын. Жергілікті тұрғындар арнайы құжаттарды жинап, енді ғана құрылысты бастауға рұқсат алған. Бұрынғы салынған мешітенді негізгі үй бұрынғы екі қатерлі үйдің бір жағында мешіт қазір уақытта жұмыс істеп тұр. Ол мешітке жұма күндерінде, Рамазан айында тарауық намазында, қадір түнінде халық жамағат сыймай кетеді. Және де ол жерде арнайы салынған мешіт болмағандықтан оқу сыныптары басқа да арнайы бөлмелер жоқ. Жобалық құжатқа сай мешіт ғимараты екі қабаттан тұрады деп жоспарланып отыр. Мұнда бір уақытта 310 адамға дейін құлшылық етуге мүмкіндік жасалмақ. Оның 250-і ер, 60-ы әйел адамдарға арналған бөлме болады деп күтілуде. Бұдан бөлек екі оқу сыныбы мен 200 адамдық асхана да қарастырылған. Алайының құрылысын қасиетті Рамазан айының алғашқы күнінде бастау шешімі де оң ниетпен қабылданады дейді. Және де бұл айда бір адамдардың арасындағы бір жақсы бір ізгі қарым қатынас бір-бірін деген мейірімділік артады. Алла Тағала мейірім мен жіберген ай болғандықтан бұл айда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бұйырған осы айда шамаларың жеткенше көп қайырымдылық жасаңдар, жаңағы мұқтаж жандарға, жаңағы кемтар жандарға, жаңағы сондай бір мұсафирлерге жаңағы көптеген қайырымдылық садақаны көбірек таратыңдар, көбірек беріңдер. Себебі бұл айдағы сауап ол еселеніп жазылады деген екен. Оразаның алғашқы күнде болашақ мешіттің орнында киіз үй тігіліп, ауыл тұрғындары ауызашарға жиналды. Жамағат болып ниет еткен халық құрылыстың көп күттірмей аяқталуын тіледі. Дегенмен ол үшін әлі біраз қаражат жиналуы қажет. Сол себепті де барша қарағандылықтар мен атымай жомарт кәсіпкерлерден қолдау күтіледі. Аяжан Ералықызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Сәкен Сейфуллин атында қазақ драма театры өзбек жазушысы Шараф Башбековтың «Шойын қатын» комедиясын қойды. Драманы еліміздің мәдениет қайраткері Айбек Қырықбаев сахналаған. Онда басты кейіпкер Қошқарбек әйеліне ашуланып, робот әйелді алып келеді. Алайда темір машина қанша күшті болса да әйеліне жетпейтінін қойылым соңында бірақ түсінеді. Премьерада басты кейіпкер Қошқарбек үнемі ішімдік ішіп алып маңайына маза бермеген соң көршісі бағанаға байлап тастайды. Ал әйелі оны тастап төркініне кетіп қалады. Қошқарбектің көршісі Әлімбек мақта алқабына арнап робот жасаған болатын. Әлімбек ол роботты Қошқарбекке сыйлайды. Басты кейіпкерге басында бәрін орындайтын темір әйелі ұнайды. Алайда мақта жинап жүріп темір адам сынып қалады. Сонда барып әйелінің өмір бойы атқарған ісіне темірдің өзі шыдамайтын кештеу болса да түсінеді. Басты рөлді театр актері Рахат Қошанов сомдады. Кейіпкердің образы бұл жай механизатор, тракторист, 8 баласы бар. Соған жаңағы не алып келеді? Әйелімен ренжісіп қалатыр, шойын қатын деп темір қатын алып келеді, сол темір қатынға үйленбекші болады. Енді бұл комедия ғой, бірақ комедия болғанмен бұның халық қайтарар несі ойы көп. Спектакльде автор адам баласының жан дүниесін ешқандай тіршілік иесі толықтыра алмайтынын айтқысы келген. Технократты дәуірде техниканың күнделікті тұрмысымызбен біте қайнасып кеткенмен адамның табиғилық қасиетін жоғалтып алмау қажеттігін ескертеді. Сондай-ақ отбасының татулығын сақтау ең басты мәселе. Бұл жағдай бүгін қосылып ертең ажырасып жатқан жастарға да сабақ болуы тиіс. Драматург адамның асыл қасиеттері ең басты құндылық екенін көрерменге жеткізуге ұмтылады. Темір қатын дегенде бұл роботтарды алып отырмыз ғой. Бүгінгі күндегі бүткіл дүниенің барлығы өмірдің өзі сондай бір алысқа алға жетіліп тұрған кезде осы роботтармен көп дүние бітейін деп жатыр ғой. Сондықтан да бүгінгі күннің тақырыбы деп алуға болады. Бүгінгі күннің талабы деп алуға болады бұл спектакльді. Бұл спектакль өзі басқа қырынан басқа жаңалық алып келсе де алып келді деп ойласақ та болады. Бұл спектакль өзбек қазақ қана емес, алыс жақын шетелге де танымал. Өзбектің осы шығарма желісі бойынша киносы да шыққан. Комедияда 6 кейіпкер ойнайды. Аталмыш туынды бұған дейінде режиссер Әлімбек Оразбековтың идеясымен қойылған. Ал бұл жолы режиссер Айбек Қырықбаев заман ағымына сай жастарға өнеге болсын деген үлгіде дайындаған екен. Премьерада көрермен күле отырып өмірдің мағынасын түсінеді. Қанша жылдан бері комедия азайып кетті, аз қойылатын болды. Сондықтан осы биыл енді өзі бір комедияға деп көңіл бұрған болатын. Ол бұрын өзімізде қойылды бұл спектакль, өзім ойнадым бұнда. Әлімжанды ғалымды марқұм Рамазан ағамыз ойнады, Қошқарды Мекен аға ойнады, өзімізге таныс дүние. Биыл Сәкен Сейфуллин қазақ драма театрының 85 жылдығы. Шара аясында қаз дауысты Қазыбек бидің 350 жылдығына орай арнайы спектакльді дайындалып, көрерменге тың дүниелер ұсынылмақ. Театрда бұған дейін комедиялық жанрлар аз болғандықтан қызықты шығармаларды қою да жоспарланған дейді театр басшылары. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ұлттық әшекей бұйымдарын жасайтын қолөнер мамандары кішкентай қарағандылықтарға арнап шеберлік сабағын өткізді. Бұл қаламыздағы алғашқы бастама. Шара аясында 9-14 жас аралығындағы жасөспірімдер әшекей бұйымдар жасаудың түрлі техникалары және тәсілдерімен танысты. Қазақтың ұлттық ою өрнектері өзіндік тарихмен бай. Көздің жауыналар әшекей бұйымдар әрбір қыз баласын бей жай қалдырмайды. Ал бұл туындылар қай заман болмасын сәннен шықпайтынын да білеміз. Ұйымдастырушылар мұндай шеберлік сабақтары шаһарымызда алғашқы мәрте өткендігін айтады. Соған қарамастан жасөспірімдер арасында да сұранысқа ие екенін атап өтті. Енді бұл шараны біз өзіміздің қазақтың салт дәстүрін, осы қыздарымыздың қазақша тәрбиесіне бейімделу үшін жасалып отырған дүние. Арука бренд Айжан Наукенова басқарған дизайнер. Ол кісі тек қана жилеткелерді емес, тек қана украшение жаңағындай бұйымдар емес, ол кісі жаңағы сутажный техникамен де айналысады. Бұл шеберлік сабағын жерлесіміз қолөнер шебері Айжан Наукенова өткізді. Осы индустрияда жүргеніне не бәрі 2 жыл болса да, Арука бренд кезе татты өзінің брендінде шығарып үлгерген. Айжанның айтуынша, әжелеріміздің сандыққа салып қойған ойы өрнекпен өрнектелген әшекей бұйымдарын, киімдерін халықаралық деңгейге шығару мына болашақ ұрпақтың парызы. Ал бұл өнерге жастарды бала кезінен бейімдеу керек дейді қолөнер шебері.
начать это с детей. Бүгінгі шеберлік сабағын балаларды үйретуден бастаймыз деп шештік. Себебі бүлдіршіндер өздерін тарихын, салт-дәстүрін осы бұйымдарды жасау барысында біле алады. Өз қолыңмен жасаған бұйым олардайым бағалы болады. Келушілердің барлығы қолөнер бұйымдарын жасау техникасымен танысты. Оның ішінде сырға, алқа жасауды үйренді. Жасөспірімдер өздері жасап шыққан жұмыстарды мақтанышпен көпшілік назарына ұсынды. Және де бұл машық олардың болашақ мамандығы да болуға жаб емес. Мен осы мастер-классқа бірінші келіп тұрмын. Осы мастер-классқа келдім, өйткені бірден жасауды үйренгім келіп тұр. Сосын болашақта оны мүмкін өзімде жасаймын. Осы мастер-классқа келген мақсатым бүгін осы жерде әшекей бұйымдарды жасап үйреніп, кейін оны өзім үйде немесе басқа жерлерде тағы да жасап көре аламын. Мастер-классе первый раз, и я сегодня хочу чему-то нового научиться, например, казахские сережки делать. Это будет увлекательно. И надеюсь, что у меня все выйдет. Мен қазақша бұйымдарды жасап үйренгім келеді. Себебі мен қазақ қызбын, соған үйреніп үйренгім келіп тұр. Бүгінгі таңда ұлттық киімдер мен әшекей бұйымдарға сұраныс артып келеді. Өйткені дәл біздің ұлттық бұйымдарымыз ешбір елдің ою-өрнектеріне ұқсамайтын құнды ерекше дүниелер. Ұйымдастырушылар мұндай шеберлік сабақтары ескіні жаңғыртуға мүмкіндік береді дейді. Сонымен қатар, алдағы уақытта шеберлік сабақтарын ересектер арасында да өткізу жоспарда бар екенін айтып кетті. Аяжан Ералқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда Қарағанды қаласының құрметті азаматы Шаймерден Оразалиновтың жүлдесі үшін мектеп оқушылары арасындағы футболдан қалалық турнир өтті. Жас буын атты аладоп жарысы осымен 18-ші мәрте ұйымдастырылып келеді. Өткен жылы турнирге 9-ақ команда қатысса, биыл олардың саны 16-ға жеткен. Ұйымдастырушыларда үміткерлердің санымен қатар сапасы да артып келе жатқандығын айтады. Шаймерден Оразалиновтың жүлдесіне арналған қалалық турнир соңғы 5 жылда Назарбаев зияткерлік мектебінің алаңында ұйымдастырылып келеді. Сайыс бұған дейін 93 мектепте өткізіліп келген. Ернұр Қасымхан Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушысы, футболмен 7 жасынан бастап әуестенеді. Алғыр адам әрқашан алдына қойған мақсатына жете біледі дейді жас спортшы. Осы Оразалин атындағы жарыста мен өзімді жақсы жағынан көрсеттім келеді. Себебі бұл жарыста тек қана мықты командалар жиналған. Сонымен қатар мен барлық үміткерлерге, яғни бірінші орынға үміткерлерге тек қана сәттілік тілеймін. Шаймерден Оразалинов Қарағанды қаласының құрметті азаматы. 10 жылға жуық уақыт бойы шаһарымыздың басшысы болып қызмет атқарған. Айта кететін жай, Шаймерден Оразалинов футбол турнирін 18 мәрте ұйымдастырып жатыр. Спорт балалар шынықтырады, яғни сыртқы күштерге төтеп беруге үйретеді дейді ұйымдастырушы. Біз болашақ ұрпаққа көп үміт артамыз. Әлбетте бұл дұрыс, бірақ сөзбен айту оңай, енді оны іспен де дәлелдеу керек. Біріншіден оған мемлекет жауапты. Өз басым мектеп оқушыларын спортпен айналысқанын қолдаймын. Футбол турнирінің ашылуына Қазақстан ұлттық құрамасының ойыншысы және өткен жылдың Еуропа чемпионатының қола жүлдегері Павел Таку қатысты. Сондай-ақ барлық қатысушыларға Қазақстанның үш дүркін чемпионы әрі Азия бойынша футбол фристайлдан сегіздікке кірген Қамбар Мұстафин шеберлік сабағын көрсетті. Дина Абдығали, Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Денсаулық сақтау қызметкерлерінің кәсіби мерекесі қарсаңында медицина мамандары арасындағы облыстық спартакиада жалауын көтерді. Дәстүрлі спорт мерекесі биыл 15-ші мәрте ұйымдастырылды. Спартакиадағы аудандар мен қалалардан жиналған 700-ден астам үміткер қатысты. Ақ халаттылардың спорттық жарысы жайында келесі сюжетте. Қарағанды облысының дәрігерлері науқастарды емдеуден бөлек салауатты өмір салтын ұстанатындықтарын тағы бір мәрте дәлелдеді. Спартакиадағы қатысушылардың әрқайсысы өз аудандарының намысы үшін бар күштерін салып тырысып бақты. Маржан Берлікулова Ұлытау аудандық орталық ауруханасының терапевті дәстүрлі спорт мерекесіне 3-ші мәрте қатысып отырғандығын айтады. Сөзінше, өткен жылы Ұлытау ауданы жалпы командалық есепте 2-ші орынға қол жеткізген. Осы жолғы мақсат жеңіс тұғырынан көріну. Мен әсіресе осы президенттік тестіне қатысамын. Яғни жүгіруден, пресс качать етуден, сосын
орнан секіруге қатысып тұрамын. Бұл спартакиада бізге өте ұнайды. Бізге осы дәрігерлерге бір жағынан осы Қарағанды облысына демалып қайтамыз. Медицина қызметкерлер спорттың жеті түрі бойынша жарысты. Спартакиада бағдарламасына футбол, волейбол, теннис және ұлттық спорт түрі тоғызқұмалақ енгізілген. Бұдан бөлек қатысушылар жеңіл атлетика, арқан тарту мен армрестлинг бойынша да бақтарын сынады. Барлығы қатаң ережеге сай, әділ күрес және әділ төреші болды. Волейболдан бізде ең дәстүрлі алдына шығатын топ, үш топты жаратын ол Жезған қаласы, Қарағанды және Саран қалалары. Теміртау жақсы, өте жақсы қатынасады. Осы негізі биылғы 15-ші болғаннан кейін өткен жылдарда 15 команда, биыл 17 команда болды да, сондықтан бізге енді ол жақсы да, өйткені қаншама региондар алынады, спортқа қандай күшті, жақсы көңіл бөлінеді. Спартакиаданың басты мақсаты медицина қызметкерлерінің арасында салауатты өмір салтын насихаттау, дейді ұйымдастырушылар. Себебі дәрігерлер денсаулық кілті. Биыл спорттық додаға 600-ден аса үміткер қатысып, 2000-нан астам көрермен жиналды. Спартакиада посвящена и медицина қызметкерлерінің күнінен бөлек бұл спартакиада Экспо 2017 халықаралық көрмесіне арналады. Біз салауатты өмір салтын насихаттаймыз. Сол себепті дәстүрлі түрде спорттық ойындарды өткізуді жөн санаймыз. Биыл спартакиадан ережелеріміз спорттық ойын түрлері өзгертілмеді. Алайда жыл сайын спорттық құрама мүшелері ауысып тұрады. Бұл соңғы 15 жыл аралығында көрсеткіштердің бірі, дейді ұйымдастырушылар. Алмас Мұсабеков, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылық Шахтер ел премьер-лигасы аясындағы кезекті кездесуінде 4-1 есебімен ұтылды. Астанада елордалық ұжыммен күш сынасқан кеншілер алаң қожайындарына қарсы қауқар танытып алмады. Қарағандылықтар сапынан гол салған жалғыз ойыншы Айдос Татыбаев болды. Кездесудегі алғашқы голды астаналықтар 10-ші минуттақ салып кетті. Елордалық команданың капитаны Дмитрий Шамко айып алаңнан пас көтеріп, алғашқы болып жеткен Джуниор Кабананга допты баспен қақпаға бағыттады. Арада 9 минут өткен соң Шамко Кабананга дуэті тағы бір тамаша шабуыл ұйымдастырып, конголық легионер дубль жасады. Алғашқы ойын бөлігінің 24-ші минутында таблодағы есеп 3-0-ге жетті. Тағы сол Кабананга сол жақ қапталдан кеншілердің қақпасына жақын келіп, айып алаңына пас береді. Мүмкіндікті Серікжан Мұжықов пайдасына асырып, нәтижелі соққы автор атанады. Ойынның екінші бөлігінде қонақтар есеп айырмасын қысқартуға тырысып бақты. 52-ші минутта қонақтар сапынан Айдос Таттыбаев гол соғып, командасын алға жетеледі. Дегенмен қасқағым сәтте қарағандылық қақпашының берекесін қашырған Кабананга хет-трик автор атанып, есепті 4-1-ге жеткізді. Осылайша жерлестеріміз ойсырай жеңіліске ұшырады. Ойыннан кейінгі баспасөз отырысында қарағандылық ұжымының бас бапкері Алексей Еременко жеңілістің себебін ойыншыларға сенімділіктің жетпегендігімен түсіндірді. Айдар Дәуренұлы, Алмас Мұсабеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыздың соңында қысқаша хабарландыру. Ағымдағы жылдың бірінші маусымында энергетика министрі Қанат Бозымбаев өңірлерде бейне конференция байланысын қамтамасыз ету арқылы халық алдында есеп беру кездесуін өткізеді. Кездесу барысында энергетика министрі министрліктің қызметі туралы баяндайды және сұрақтарға жауап береді. Есеп беру кездесу Астана қаласындағы Қазмедиа орталығы ғимаратының киноконцерт залында өтеді деп жоспарланып отыр. Сұрақтар және ұсыныстар туындаған жағдайда экранда көрсетілген телефон нөмірлері бойынша хабарласуға, немесе оларды электрондық мекенжайларға жіберуді сұраймыз. Сонымен қатар проблемалық мәселелерді энергетика министрлігінің сайтында жұмыс істейтін энергетика министрінің халық алдында есептік кездесу форумында талқылауға болатындығын да хабарлаймыз. Құрметті көрермендер, апта басы дүйсенбіге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалығыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.